Капитан Шалабай Жарқынбек Мадахметұлы, қызметіне адал, еліне сенім артқан құтқарушы. Капитан Шалабай өз ісінің нағыз маманы, еліміздің қауіпсіздігі мен халықтың амандығы жолында адал еңбек етіп жүрген абыройлы қызметкер. Ол Қазқұтқару 2021-2022 құтқару көп сайыстары мен әскери құтқару 3 сайысы бойынша жарыстарда бірінші орын иеленіп, жоғары кәсібилігі мен физикалық дайындығын дәлелдеді. 2023-2024 және 2025 жылдары оқу кезеңінің жауынгерлік сайыс қорытындысы бойынша үздік рота командирі атанған болатын. 2023 жылы Семей қаласында болған өрт апаты кезінде көрсеткен батылдығы мен жедел әрекеті үшін Қазақстан Республикасы төтенше жағдай министрінің медалімен марапатталды. Сол сияқты Алматы қаласындағы сел тасқынында да капитан Шалабай өз кәсібилігін көрсетіп, төтенше жағдай аймағында белсенді қызмет атқарды. 2024 жылы Алматы-Қордай тас жолында қатты қар жауып, адамдардың өміріне қауіп төнген сәтте капитан Шалабай сержант Мәлік Жасұланмен бірге батылдығы мен кәсібилігін көрсетіп, төтенше жағдайға кез келген адамға үлгі боларлық әрекет жасап, көптеген адамдардың өмірін сақтап қалды. Өзіміз қарға қалып қалдық. Машина. Оралдағы су тасқыны кезінде де ол оқиға орнында болып, халыққа көмек көрсету ісіне қатысып, ел алдындағы борышын абыроймен орындады. 2025 жылдың мамыр айында өткен парад кезінде капитан Шалабай ерекше тәртіппен жауапкершілік танытып, жоғарғы қызмет нәтижелері үшін генерал-майор Қалиевтің қолдауымен уақытынан ерте капитан шені табысталды. Бұл марапат оның адалдығы мен үздік әскери қызметінің жарқын дәлелі болды. Қазіргі таңда ол әскери бөлімнің ту тобында және саптық дайындықтағы іс-шараларда қызмет атқарып, өз ісінің үздік үлгісін көрсетуде. Капитан Шалабайдың еңбегі ел тыныштығы мен азаматтарының амандығы жолындағы шынайы ерлік пен табандылықтың үлгісі. Онымен қоса, елдің де, отбасының да қорғаны.